Быйылғы көктемгі су тасқынынан зардап шеккен елді мекендердің бірі Ақмола облысы Целиноград ауданына қарасты Семеновка ауылы еді. Бұл ауыл Астана қаласына 40 шақырым жерде орналасқан. Мыңнан астам тұрғыны бар аталмыш ауылға тосыннан келген тасқын су көпшілікті күтпеген жерден әбігерге түсірді. Ауыл іргесіндегі дамса су қоймасының екі бірдей бөгеті жарылып, айналасы азғантай уақытта елді мекендегі 35 үй қызыл судың құрсауында қалды. Осындай жайсыз оқиға орын алған бойда қиындықта қалған ауыл тұрғындарына ақ пейілін танытып, азық-түлік керек-жарағын арқалап, атымтай жомарт азаматтар жан-жақтан келіп жетті. Солардың бірі Асыл Адамдар қоғамдық қоры еді. Астана қаласының іргесіндегі осы Семеновка ауылында 35 үй су алып кетті дегенді естігеннен бастап біз үйде тыныш жата алмадық енді. Мұсылман болғаннан кейін, қазақ болғаннан кейін осы ауылға келіп өзіміздің қолышымызды берейік деп ел болып жер болып келіп сол жерден керек жарақтарын бәрін алып келгенбіз. Енді келгеннен кейін осы отбасын көріп, отбасылардың қайғыларын көріп, қасіреттерін көріп, содан кейін бір топ жігіттер осы көмектесек деген шешім қабылдап, осы Асыл Адам қайырымдылық қорымен осы жерде қазір 35 үйдің 3 үйін қалпына келтіру жұмыстарын жасап жатырмыз. Қазір бұл ауылда қазақтың ескі асар дәстүрі қайта жанданып жаңғырып жатыр. Аудан орталығынан арнайы келген жастар тобына көрші қолаң сондай ақ ауылдың еңбекке жарамды барша ерікті азаматтары қосылып, бір атаның баласындай бірігіп жұмыс істеуде. Қоғамдық қордың ұйытқы болуымен суға кеткен 32 үй қалпына келтіріліп, бір үйге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, қирап жарамсыз қалған екі үйдің іргесі жаңадан көтеріліп жатыр. Біздің ауыл осылай суға бір көшеміз суға кеткен, екі көшеміз суға кеткен. Сонда біздің осы үш үйіміз суға кеткен осы көшеде. Азаматтардың арқасында Асыл Адам деген, мынау Көңілбай деген азаматтар осылай келіп бізге көмек беріп жатыр. Несі мен продуктымен бәрін енді мынау үш үйге жақсы үй салып жатыр. Халық риза, өте ризамыз. Өзіміз ризамыз да, халық та риза. Ешқандай бюджеттен ақша берген жоқ. Өздерінің нелерімен, қорымен жинап елге бізге көмектесіп жатыр. Көктемгі бұл судың сынағы орыс қазағы аралас ауылдың тұрғындарын еңбек үстінде біріктірді. Бірінде жоғы бірінен табылып, тіл жәрдемінен, қол көмегінен аянбай құлшынып жүрген ағайынды көргенде көңілің толып, көзің тояды. Тұтас дүниені бүлініп кетуден кішкентай ғана мейірім сақтап тұр дейтін қанат сөз бар. Шынында да адамдар бір-біріне деген мейірімінен, адал ниетінен айнымаса, ешбір қиындыққа қамалмай, жақсылықтың жолы ашыла берер еді. Мемлекеттік қазынадан бір тиын қаржы сұратпай, қазақтың қарапайым дәстүрі асардың арқасында бұл ауылда үйі топан судың астында қалған отбасылар далада қалмай, бұйырса күзде шаңырағын қайта тіктеп қоныс тойын тойлайтын болады. Аудан әкімшілігіне, облыс, бүкіл Қазақстан бәріне рахметімді айтқым келеді. Сондай қиын уақытта бізді жалғыз тастамай, ауызбіршілікпен Мағажар Саттарұлы аудан әкімі бізге Асыл Адамдар деген керемет бір қазақтың нар тұлғалы кісілерін алып кеп, сол кісілерге өте үлкен рахметімді айтқым келеді, алғысым. Ол деген өте бір қатты әсер етіп, мына қуаныштан шынымды айтсам, әлі күнге дейін жүрегім деген орын таппай жүр. Өзім 8 бала шағам бар, осы Қазақстанда туылып, бұның бәрін көрген балалар ол келешекте де жақсы болады деп үміттенемін. Қашанда жұмыла көтерген жүк жеңіл болады. Бақыт қайда барасың десе, береке бірлігі жарасқан тату елге барамын депті. Астананың іргесінен осындай береке бірлігі жарасқан ауыл көрдік. Бұл ауылдың бақыты сол, бүлдіршін балалар қабағына мұң қонбай, қаннен қаперсіз ойнап жүр. Нұрмат Мансұр, Манатбек Шәпиғазы, Асыл Арна, арнайы Астанадан.